Иса оннан шығып ата йортына барды. Оның соқталары да артынан ерділер. Шабат күн етті. Иса синагогқа барып, әдемлерді оқытып баслады. Оны тыңлай тағанлардың көбісі сейірсініп, ол бұзатларды қайдан үйренген? Оға сосындай ақыл қайдан берілген? Ол сондай құдіретлі ісілерді қалай етеді? Ол ағаш ұстасы, Мәриямның ұлы, Яқұптың, Юсуптың, Юдадың, Емшимонның қардашы. Қарындаслары да бұлайда арамызда туылма? Деп сорадылар. Олар бұ себептен оны қабыл көрмеге сүймеділер. Иса, пайхамбар ата үртінде, өз үйінде ем юықлар арасында болмаса, басқа ерде сансыз болмайды, деді. Сол ерде ешбір құдіретлі іс ет алмады. Қолын тегістіп тек бір неше ауырғанды емледі. Сосы әдемлерді иман болмағанына сейірсінді. Иса төгеректі болған ауылларда оқытып баслады. Ол 12 елшісін шақырды, оларды ексерліп, қара енлерді шығармаға қуат беріп еберді. Иса оларға сосындай тапшыру берді. Өзіңіз бен, тек таяқ болмаса, елға бір зат та алмаңыз. Не азық, не артпақ, не белді ақша, аяғыңызға шарық киеңіз. Екі қат көйлек алмаңыз. Қайсы үйге кірсеңіз, кеткенге дейін сонда қалыңыз. Қайырды сізді юғыт басалар, яды тыңламаға сүймеселер, соннан кете атырғанда, аяқларыңыздың табанынан шаңды да қағып қалдырыңыз. Ол оларға қарсылықтың шаты болар. Сізге дұрысын айтаман, қиямет күнінде сол шаһарға көре Содом мен Гомора ерлеріне еңіл болайық. Ем елшілері әдемлерге тевбеге түсудің увазын айтпаға елға шықтылар. Олар көп енлерді қудылар, көп маразыларды зейтін майыман сау еттілер.